Әлеуметтік желілерде Ринат Абу Мұхаммад лақабымен танылған уағызшының айтуы бойынша тәспih қолданудың үкімі бидғат екен. Осыған қатысты талдау жасасақ. Сейчас, кстати, некоторые люди придумали вот такие четки, видели, да? На кнопочку нажимаешь, это тоже четки. Нету разницы, вот так тянуть четки, или же на кнопочку нажимать и так далее. Или же кто-то на телефон программу четки установил. Все это четки. И они взяты у буддистов. Христиане взяли их у буддистов, а мусульмане взяли их у кого? У христиан. И поэтому ученые говорят, что это бида, это новшество. Сахих Муслимде және Сахих Тирмизи кітаптарындағы келген хадистерде бір күні пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам бір топ отырған сахабалардың қасына келіп, араларыңызда қайсы біріңіз күніне 1000 сауапқа жетелейтін амал жасай алады деп сұрақ қояды. Сахабалар сол кезде өздері таңғалып, о Алланың елшісі, қалайша бір адам күніне 1000 сауапқа жетелейтін амал жасауы мүмкін деп кері сұрақты пайғамбардың өзіне қояды. Сол кезде Алланың елшісі күніне 100 рет Аллахқа тәспих айту, яғни Алланы мадақтау 1000 сауапқа жетелейтін амал болады деп жауап берген. Осыны түсінген, осыны естіген сахабалар 100 рет мадақтау айту мақсатында сол көрсетілген санға дөп басып жету үшін тастарды тәсбih ретінде қолданған. Енді қазіргі таңдағы тек бар айырмашылығы сол сахабалардың қолданған тастарын және құрманың дәнектерін бір жіпке тізіп, барлығын қатарынан салып, буып қоюында ғана болып тұр. Жалпы дінімізде мынандай бір қағида бар. Адам қандай да бір шариғатта бекітілген амалға бір белгілі құралмен жететін болса, сол мақсат етілген амалдың үкімі қандай болса, әлгі құралдың да үкімі солай болады делінген. Қарапайым мысалмен түсіндіретін болсақ, Аллахқа зікір айту, Алланы мадақтау құпталған мұстахаб амал болса, сол амалға адам тәспімен жететін болса, онда бұл құралды қолданудың үкімі құпталған мұстахаб болып саналады. Қорыта келе, Алланы зікір етуде тәспі қолданудың артықшылығына қатысты арнайы жазылған еңбектер де бар. Мәселен, Джалалуддин Ас-Суютидің Әл-Минхату фи Субха, Абул Хасанат Лакнауи Әл-Ханафидің Нусхатул Фикр фи Ас-Субхати Зикр деген кітаптарда